Армысыздар, ардақты ағайын, ақпаратты танымды қайырлы таң сазды бағдарламасы сіздердің назарларыңызда. Бүгін бейсенбі қарашаның 6-сы. Бүгінгі хабарымызда көнермес кәсіптің тарихына бойылай, өнеге болар өмір сырлары жайлы біле аласыздар. Құрметті көрермен, ал енді 6-шы қарашаның маңызды оқиғаларына зер салып көрсек. 2004 жылы 6-шы қарашада Алматының орталық концерт залында атақты америкалық дирижер Роберт Гудтердің жетекшілігімен Қазақ симфониялық оркестрінің орындауында Америка киносының әуендеріне арналған концерт өтті. Роберт Гудтер солтүстік Каролина штатындағы Гринсборо филармониясының музыкалық директоры және халықаралық дирижерлар институтының арт-директоры. Нью-Йорк музыка мен өнер мектебін және Йель университетінің музыка факультетін тәмамдаған. Дирижер дәрежесінде ол 25 елдің алдыңғы қатарлы оркестрлерімен жұмыс істеген. Ал 2009 жылы 6 қарашада Алматыда өрлеу жас балет артистерінің театры ашылды. Театрдың ашылуы Селезнев атындағы Алматы хореографиялық училищесінің 75 жылдығына орай ұйымдастырылды. Құрметті көрермен, атқан таңдарыңыз арайлы болсын. Бүгінгі күнді жақсы көңіл күймен бастау үшін әсем әнге кезек береміз.
ал енді 6-шы қарашаның мәдени шараларына ораламыз. Қалибек Қуанышбаев атында Қазақ мемлекеттік академиялық музыкалық драма театры кеш драмасы мен сахна шымылдығын ашпақ. Спектакль ер азаматтары майданға аттанып, қаңырап қалған ауыл көрінісі мен ондағы дәрменсіздіктің құрсауындағы адамдардың күйбең тіршілігін, сарғайған сағынышын баяндайды. Мазмұнды қойылымның көрермені болыңыз. Көңілсіз комедия деп атаған Еркін Жуаспектің «Күлеміз бе, жылаймыз ба» пьесасы расында да не күлеріңді, не жыларыңды білмей далы қылатын қым-қуыт әрекеттерге толы. Бүгінгі қазақ қоғамының қасіретін астарлы әзілмен жеткізетін ашшы кейгесінде құрылған комедия сіздің де көңіліңізге ой салары анық. Жақсы кісінің қасиетін қалай айтсақта жеткіз алмаспыз. Тек айтылған мадаққа толығымен лайық адамдар табылса болғаны. Мүмкін ондайлар жанымызда да жүрген шығар. Ал сіз нағыз жақсы кісінің қандай болатынын көргіңіз келеме? Ендеше Ғабит Мүсірепов атында Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жас өспірімдер театрына асығыңыз. Орақ тілді Оразалы, Құлманбеттің құлына, айтыстың ақтангері атанған Оразалы Досбосыновтың өмірден өткеніне де 10 жыл толыпты. Егер тірі болғанда 39 жасқа толар оғыланды, жазушылар одағында жанашыр қауым еске алды. Естелік айтушылардың көшбасында айтыскерлердің ұстазы аталған Жүрсін Ерман тұрды. 10 жылда өтір, 20 жылда өтір, 100 жылда өтір, біз кетерміз, бірақ Оразалыны осы сүйген халқы ұмытпасына мен кәміл сізінем. Бірақ біз қолымыздағы барды кезінде қадірлемейміз де, арасына жетпейміз де, артынан ойбай деп санымыз соғып атамыз. Соның көрінеке мысалы осы Оразалының тағдыры. Жаңа бас берілгенде де бір ағаларымыз айтып атты, Оразалыны өмірде көрген жоқ едім, туыс екенін білмей қалдым, артынан білдім өлгесін деп. Оразалыны қадірлейтінге сол кез еді ғой. Арқасынан қағатын сол кез еді. Ол соның бәріне зәру болды. Ақындардың бапкері болған Жүрсіннің өзі осылайша Ораздың рухы алдында кезіндегі қысастықтарынан арылғандай болды. Ал айтыскер білім алған университеттің профессоры шәкіртінің өлеңдеріне талдау жасады. Оразалының жырларында қандай болмасын, жазба болсын, ауызша болсын, анау Асан Қайғының бердегі Бұқардың екіралықтағы жыраулардың сарыны, солардың мақамдары, соның әуендері, сөз қолданыстары, толғау сарындағы стильдік мәнер қолданылатын. Өлеңдері көбінесе толғау сарында келетін, екпіндете жырлайтын. Бұл орайда Оразалының тармақтарындағы теңеулер, метафоралар, кейіптеулер, мегзеулер, әртүрлі мағыналық поэтикалық астарлар оның байырғы сол жыраулық поэзиядағы поэтикалық мағыналықтарды қайта тірілткендей әсер беретін. Осы жыраулар поэзиясындағы жауынгерлік қаһармандық тірілткендей, әрі сонымен қатар сыншылдық пен жырлаудың үлгісін көрсетіп еді. Осы еске алу қарсаңында Астанадағы айтыскерлер жиналып, Ораздың атында республикалық жас ақындар айтысын өткізген еді. Сол шаралардың басында жүрген белгілі ақын Балғынбек Имашев Ораздың өнерпаз ретіндегі сан қырына тоқталды. Айтысқа жаңа өзінің стилімен өзіндік мектебін алып келген, қазір бір 20 шақты ақын белсенді айтысып жүрген бір 3-4 әуеннің маңынан шықпай қалды. Ал Оразалы бір өзі айтысқа 10-нан аса мақам әкелген ақын. Сондай бір тұлғаға қазір сахна да зәру. Оразсыз өткен 10 жыл атты кеш барысында ардақынға арналған өлеңдер оқылып, айтыскерден кезінде ән үйренгендер жырдан шашу шашты. Жанашыр қауым Ораздың келер жылғы 40 жасына дейін айтыстарын жинақтап шығару, өзге де мұраларын зерттеу жөнінде ұсыныстар жасады. Ардақты ағайын, Астананың қазіргі заманғы өнер мұражайында атақты қылғалам шебері, акварель сиқыршысы, Ресейдің еңбек сіңірген график суретшісі Александр Шапошниковтың жеке көрмесі өтуде. Көрмеде автордың 2007-2009 жылдарда жазылған «Қазақстан бойынша» деп аталатын сериясынан 32 туындысы қойылған. Олардың ішінде Құрманғазы Сағырбаевтың кесенесі, Көкшетау етегінде, Тұман басқан таулар, Бурабай көлінде, Жаңбырлы күн сынды айтулы картиналары бар. Құрметті көрермен, әріптестеріміздің бейне материалымен хабарымызды ары қарай жалғастырамыз.
Өлең сөздің патшасы деп атаған басқы мес Данабайдың өзі. Дәл осы патшалықтың өкілі болуға кезгелген қазақтың баласы таласуға бар. Солардың бірі ақын Қазыбек Иса жақында жүлделі болып қайтты. Халықаралық Алаш әдеби сыйлығының иегері, Қазақстанның мәдениет қайраткері, белгілі журналист, ақын Қазыбек Исаға берілген Сергей Есенин атындағы алтын күз медалі осал емес. Бұл шешімді бұрынғы КСРО жазушылар одағының ісін жалғастырып отырған Мәскеу халықаралық жазушылар одақтары қауымдастығы қабылдады. Медальді тапсыруға аталмыш одақ төрағасының орынбасары Владимир Середин арнайы Мәскеуден келіпті. Ал енді шетелдегілер, мысалы, оның ішінде мынау Мәскеу, Россия солар танып бағалап жатса, ол жалғыз мен үшін ғана емес, қазақ әдебиет, қазақ поэзиясы үшін де бір жетістік деп ойлаймын. Қазыбектің осы алып атқан жақсы бір алтын медалімен Есенин атында шын құттықтағым келеді. Өлеңдері шын сайын кәдімгі осы ширатылып, ширығып келе жатыр. Ақындық нағыз дауысының жуандайтын кезіне жетті. Зор дауыс баяғы, патетикалық зор дауысқа енді жетіп келе жатқан ақын. Енді оның шығармашылығын мен ғана емес, халқы жақсы бағалайды. Мен осыған қуаныштымын, қосыламын. Өнер әлемі күтпеген тосын құбылыстарға толы. Әсіресе әншіліктің ауылына біреулерді арман айдап келсе, енді біреулерді өзінің тағдыры алып келеді. Алайда бұл жолда еңбексіз, ізденіссіз танымалдыққа, табысқа қол жеткізу мүмкін емес. Бүгінде өнер жолында бағын сынап, дүбірлі додаға келіп қосылған жас әншілеріміздің бірі Арман Хасенов. Бірнеше бейне баян түсіріп, халықтың жүрегіне жол тартқан дарынды әнші бүгін біздің студиямызда қонақта. Қайырлы таң, Арман. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Бірнеше бейне баяныңыз бар екен. Жалпы әншілік ауылға қалай келіп қалдыңыз? Қанмен дарыған қасиет пе? Әлде оқытушыларыңыз мықты болды ма? Енді бұл әр нәрсе қанмен келетін дүние шығар деп ойлаймын. Өйткені менде әкем де, шешем де енді бір кісі де ән айтады. Жаңағы жиын тойдың ортасында деген сияқты. Алғаш ән айтуға үйреткен алғашқы ұстазым да сол анам боп, бала күнімде ең алғаш анам үйреткен әншілікке. Ән айтқызып, енді ол кезде әнші боламыз дедім емес. Әйтеуір өзі кісі, ол кісі өзі ән айтқан жақсы көреді. Көне-көне бір әндер тауып алады ескі. Соны жаңағы маған бір екі ән үйретіп, қандай әндер еді олар? Ең алғашқан сәби болғым келеді. Иә. Мұқағали Мақатаевтың сөзіне жазылған Тұрсынғазы Рахымовтың әні ғой. Сол кісі сол әнді айтатын болдым. Қасым Аманжоловтың өзім туралы деген соны жаңағы жаттап алып айтатын. Ең алғашқан әндерім осы болатын. Жақсы. Көптеген әншілер енді бала кезінен теледидардан, радиодан бір әншіні өзі ұнатып, соған еліктеп өседі. Кімге еліктеп өстіңіз? Енді біз бала күнімізден, бізде ол кезде жаңағы екі ақ телеарна болды ғой бала, біз бала күнімізде. Сол кезде мен өзім ең жақсы бір көріп, сүйіп тыңдайтын тамаша болатын. Тамашаны ойын сауық атауын өте жібермей, соны мықты қарайтын. Одан кейін бертін келе тағы да біраз отаулар ашылды. Соларды мен өзім әзілге, сондай жаңағындай әзілге жақын, сондай жақсы көремін. Сөйтіп өнер жолыңда сол әзілмен басталынған. Отауында бастадыңыз. Алғаш солай басталған. Ең алғаш үлкен сахнаға шыққанымызда осы тамашадан шыққан біз. 2013 жылы, 2003-ті қарсы алған жаңа жылды тамашада шыққан болатынбыз. Қарағыз деген әнмен әзілсықақ өзі жеңешай, әзілсықақ түриесі болып, біз өзім Павлодардан сөйтіп құрылып, университет төңірегінде құрылғанбыз, сөйтіп жаңаға шығып айтқан болатынбыз. Павлодар мемлекеттік университетін бітірдіңіз? Сонда оқыдым, иә, сонда бітірдім. Ән және саз факультетін бітірдім сол жерде. Кейін сол жерде мәдениеттану бойынша магистратурам бітіріп, сол өнердің төңірегінде жүрген ойым бар. Сол шеберлікті шыңдауда сахнаға баулыған ұстаздарыңыздың атын мұнда біле ести отырайық. Кімдер? Енді жаңа айтып отырмын, сол Сұлтан Махмұт Торай қырбатындағы мемлекеттік университетіндегі ән және саз факультетін оқытып, сол жерде біраз жаңағы Ербол Айтбаев деген ағамыздан дәріс алып, осы домбырамен ән айту шеберлігін сол кісіден үйреніп, сол кісі вокалдан сабақ берген. Одан кейін енді вокалистер
Аманкүл Амантайқызы деген ұстазымыз болды осы жерде. Қазір міне Шабыт университетінде жұмыс жасап жатыр. Ұстаз. Ұстазымыз. Мысалы, өнер деп келет жастар. Бірақ көбісі соны мына той-томалақтың төңірегіндегі өнер деп түсінетін сияқты. Өзіңіздің ойыңыз қандай? Енді ол өте жақсы қойылған сұрақ шынында да. Шынымен де қазіргі жасап отқан осы өзіміздің әріптестеріміз ғой, әншілер. Жасап отқан әндерін көбінесе сол той домалақты қойып кететін әндер кетіп қалады. Мен өзім ойлаймын, бұл кішкене дұрыс жағдай емес шығар деп ойлаймын. Енді мүмкін мен қате ойлайтын шығармын. Мысалы менің өзімнің жасап жатқан өңдеудегі жасап жатқан әндерім қазіргі осы форматқа дейді ғой, қазіргі форматқа сай біраз кішкене жастарға да келеді, бірақ тойдың әні емес деп. Салмақтың дүние, иә? Иә, солай деп ойлаймын мен. Өйткені менің еститінім қазіргі кезде, мысалы, барлық телеарналардан беріп жатқан бейнебаяндар болсын, екі такты дейміз ғой, екі ырғақпен сол тек қазір ғана жатталып, қазір ұмытылатын әуендер. Сондай әуен шығарып, сондай бейнебаян түсіріп жүрген әншілердің қатарын көбейтіп жатқан жоқсыз ба өзіңіз дегенім ғой. Енді мен осыған дейін міне жұмыстар қанша жасалынды, қазір де жасалынып жатыр. Міне осы жолғы жасап отқан бейнебаян мен өзім айтпас едім, ондай деңгейде емес деп. Үлкен деңгейде жасалынған жұмыс. Жақсы. Ән де сондай деңгейде жасалынған. Жаңағыдай бір екі нота ғана емес, бұл жерде үлкен жаңағыдай әуен бар, жақсы. Өңдеу де бар, өте керемет. Жасалынған, бұл жерде жаңа айтып отырмын ғой. Аранжировканың өзін Кишиневте, Молдавияда жасалып, одан кейін Арман Қартай жалғасын Москвада жаңағы үлкен бір студияда жасалып, сосын сол жерде дауысы жазылып, одан кейін қайтадан Кишиневке жіберіліп, одан Румынияға барып, сөйтіп үлкен бір проектімен жасалған жұмыс. Халықаралық жоба дейсіз ғой. Енді халықаралық деп енді білмеймін. Молдавиялық композитор жұмыс істесе, өңдеуінде жазылуында Мәскеу мен Кишиневтің арасында жасаңыз, бұл расында да халықаралық деңгейде. Дүние деп есептеймін. Қазіргі таңда енді осы бір шаруаны бір ыңғайлы қып бітірдік. Осы бүгін ғана, осы түнде ғана осы жаңағы бейнебаянды алдым мен. Алдық осы, қарадық, көрдік, өзіміздің жаңағы түсінетін адамдарға көрсеттім, енді ойларын қарап, мынау қалай деп. Көп көрген адамдардың көңілінен шығып жатыр. Енді өзінше бір қызық, өзі біздегі түсіріп жатқан клиптердің көбіне ұқсамайтындай бейнебаян шықты. Жақсы. Енді келесіге үлкен бір жоспар, үлкен бір жаңағы әнге жұмыс жасалатын Қазақстан деген үлкен бір тағы да өңдеуін сол Мәскеуде жасалынды. Оның өзі міне әнді кеше ғана алып, үлкен ағаларымызға тыңдатып едім, беделді осы ел ағалары, осы халыққа танымал, олар оң бағасын беріп жатыр. Шынымен де біз кейде осы патриот тақырыпты ән жазған кезде көбінесе біраз жастар тыңдалмай қалатындай жағдайға кетіп қаламыз. Сосын мен өтінем, неге болады, жастарға неге осы патриотты жастарға өзінің қазіргі форматқа келетін әнмен неге тәрбиелемеске деп, сол жерде өңгейде өте сапалы дүние шықты. Оның бейнебаянына қазір үлкен бір үміт күтіп отырмыз, үлкен бір осы қазір міне елбасымыз жуырда ғана айтты ғой, 550 жылдығын Құдай қаласа тойлатамыз деп. Соған байланысты бейнебаян жасаймыз ба деген үлкен бір ой бар. Қазір мына сценаристерге де беріп қойдық. Өзіміз де ойланып жатырмыз, бір екі ойларымыз бар. Демек келешекте, болашақта біз домбырамен де түсірілген бейнебаяндарды көре аламыз. Әрине, ол әбден мүмкін. Өйткені жаңағы айтып жатқан осы жасалып отқан әндердің ішінде барлық әндердің қандай жас болсын, ол клубта ойналсын, немесе той домбалақта ойналсын, менің жасап жатқан әндердің ішінде бәрінің ішінде домбыраның үнін қосамын. Ол жаңағы қазіргі міне тамашалайтын осы біз екеуміз деген ән, осы молдавиялық композитор, өте сол жерде беделді композитор Андрей Тостаган деген өте сондай бір жақсы көңілмен осы бір әнді маған өзін ұсынып, біз басында бір жоспарлар Москвада кездесіп студияда осындай ән бар, сіздердің стиліңізге келетін сияқты деп тыңдап көрсем өте керемет ән екен. Сосын біз сөзін жазып шығарып жасадық, сосын клип түсірейік деп ұсыныс түсті, сосын клипті қайда түсіреміз деп, сосын ақырында сосын сол жақта түсірейік деп орындайды. Мен клип барысында барлық сол жақта европалық жаңа адамдардың несімен ойымен түсіріп жасалынған дүние болды. Бірақ айттым, бізде кішкене мынандай ашық деген дүние бізде көрсетілмейді,
жабық болу керек. Біздің менталитетімізге жақын қылып. Келмейт деп, сөйтіп түсіргіздім. Өте, сол менің жаңа қойған талабымды олар жақсы қабылдады. Жақсы кен деп, сол бізде арақ, темекі деген нәрсені көрсетілмейт келіпті. Ондай дүниені көрсетпеңіздер деп, енді қолдан келгенше жан жақты қарастырып ойластырдық енді. Мемлекеттен мемлекет асып барып түсірген бейнебаяныңызды қазір көрейік. Рахмет. Рахмет. Қашанда амандықта кездесейік. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды әрі қарай жас әнші Арман Хасеннің бейнебаянымен жалғастырамыз. Көріңіздер. Мамандық әрбір адамның нәсібі десек, жер бетінде адамзат баласы егерген миллиондаған кәсіптің өзінің пайда болу кезеңі тарихы бар. Бүгінгі күнге дейін адамның тіршілігімен бірге жасап келе жатқан көнермейтін кәсіп түрлеріне, мысалы, шаштараз, мұғалім, қасапшы сияқты кәсіп түрлерін жатқызуымызға болады. Қызықты тақырыпты кәсіп сырын зерттеп, сараптап шыққан әріптесімізге береміз.
Жоғары кәсіби біліктілік жылдар бойы жиналған тәжірибе арқылы келеді. Отауызды, орақ тілді, журналист мамандар туралы да осын айтуға болады. Десекте оқу орындарында берілетін базалық білімнің де орын ерекше. Журналистика төңірегіндегі мәселелердің басын ашу үшін еліміздегі бас редакторлар клубының бастамасымен Қазақ ұлттық университетінде Қазақстан журналистикасының бүгіні мен болашағы тақырыбында республикалық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Бас редакторлар клубының тікелей қолдауымен ұйымдастырып отырған бүгінгі конференция негізі журналистиканың практикалық мәселелерін көтеріп отыр. Еліміз тәуелсіздік алған жылдарда ашылған 23 журналистика факультетін 12 мың маман бітіріп шыққан. Ал олардың жұмыспен қамтылуы қандай деңгейде? Материалдық техникалық базасы қалыптаспаған оқу орнын бітірген маманнан қандай біліктілікті талап етуге болады? Конференция барысында айтылған үлкен мәселе бұл мына журналистикадағы жеке меншік оқу орындарының білім берудегі көптеген қиындықтарға кездесуі, технологиялық базасының, ғылыми оқу базасының жетіспеушілігі. Осы тұрғысынан жаңадай құзыретті органдарға ғылыми қауымның ұсыныстары тыңдалды. Жиында айтылған тағы бір мәселе журналистика тақырыптарының жеңіл-желпі сипат алуы. Құндылықтарды бір күндік шоу-бизнес жаңалықтары мен жан түршігерлік қылмыс туралы хабарлар алмастырды. Бақтың қоғамдағы идеологиялық құрал екенін ескерсек, рухани тарихи құндылықтарымызды баса насихаттаған жөн, дейді жиынға қатысушылар. Біз бүгін шоу-бизнес, криминал, дау-дамай тақырыптарына қарай ойысып барамыз. Қоғам тек жұлдыздан немесе қылмыскерден тұрмайды. Жоғары қызметте отырмаса да мемлекетшіл азаматтарымыз жетерлік. Осыны естен шығармауымыз керек. Жиын барысында Әл-Фараби атындағы ұлттық университет пен бас редакторлар клубы бірлескен ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Меморандум жаңа медиа жобаларды бірлесіп орындауға, сондай-ақ студенттердің шығармашылық әлеуетін арттыруға арналған инновациялық жобаларды қолдауға, жыл сайын бас редакторлар клубының университетте шығармашылық күндерін өткізуге, білікті журналистердің шеберлік сынаптарын ұйымдастыруға мүмкіндік бермек. Кез келген теория тәжірибесіз дамымайды. Шығармашылық факультет саналатын журналистика факультетіне тәжірибемен үнемі байланыста болу аса қажет. Еліміздегі ірі бұқаралық ақпарат құралдарымен келісім шартқа отыру дәстүрге айналған. Бұл меморандумда нәтиже береді деп сенеміз. Бас редакторлар клубы үздік студенттерге баспа және электронды бақ номинациясы бойынша шәкіртақы тағайындау туралы ұсынысты қабылдады. Сарапшылар талқысынан өткен жоба авторларына 1990 айында арнайы шәкіртақы тағайындалады. Мұндай шаралар студентті шығармашылыққа ынталандыратыны сөзсіз. Құрметті көрермен, қазақ халқының ақыл, нақыл сөздері маңызды ойдан, ұшқыр қиялдан, асқан даналықтан, адамның басынан кешірген сан түрлі өмірлік оқиғалардан қайнап, әбден шыңдалып барып дүниеге келген. Олар тәлім мен өнегенің қайнар көзі болып табылады. Қазақстан халқы ассамблеясының ұйымдастыруымен Қарағандыдағы бейнелі өнері мұражайында қайырымдылық көрмесі өтті. Еліміздің 11 аймағынан келген суретші мен қолөнер шеберлері өз еңбектерін жұртшылық назарына ұсынды. Өскей Қыздарбеков сазбалшықтың иін қандыра әйелеп, одан түрлі бұйымдар жасайтын шебер. Шикізатты таңдап жүріп, өз жинайды екен. Әуелі әдемі етіп келешек заттың пошымын жасайды, кейін оны кептіріп бояғанда мынадай керемет дүниелер жарқырап шыға келеді. Бұл өнер оған анасынан дарған. Кейін Алматыдағы Мәскеудегі көркемөнер оқу орындарын бітіріпті. Содан бері 50 жыл өтсе де ата кәсіпті тастамай келеді. Бұл жүрегіміз сол таза болсын деп өзіміз шығарған заттарымызды бәрін соны сатсақ, Алла берсе, балаларға пайда келсін. Солай ойлаймын. Қазақстан халқы ассамблеясының мұрагер жобасы аясында ұйымдастырылған қайырымдылық көрмесіне еліміздің бар аймағынан 50-ден астам шебер қатысты. Игі шараны өткізудегі басты мақсат сан ғасырдан бері келе жатқан ұлттық қолөнерімізді насихаттау, дейді мамандар. Бұл күндері сонымен қатар арнайы шеберлік сабағы да өтпек. Он саусағынан өнер тамған шеберлер екі апта ішінде жастарға ағаштан, теріден және түрлі металдар мен табиғи тастардан бұйымдар мен әшекейлер жасаудың қыр-сырын үйрететін болады. Көрмеге қатынасып отқан біздің қолөнерлер, шеберлер, суретші мен ақылдасып жасаған бұл іс-шара, оқысылар келісім беріп, осы бір немесе екі-үш өздерінің жұмысын осы үлкен осы аукционға салмақшы.
Бұл күні еліміздің әр аймағынан жиналған қолөнер шеберлері бірдекілі туындысын аукционға қойды. Қалталы азаматтар сауап істен қапы қалмай, қымбат дүниелерді сатып алып жатты. Аукционнан түскен қаржымен көрмеге келушілердің билетінен жиналатын ақша облыстық балалар ауруханасына аударылып, науқас бүлдіршіндердің еміне жұмсалмақ. Я очень рада, как ты посадишь. Аукционнан картина сатып алдым, үйімнің төріне іліп қоямын, әрі сауапты істен шет қалмайын деп шештім. Себебі сатылымнан түскен ақша науқас балалардың еміне жұмсалады. Қала тұрғындары көрмені қараша айының басына дейін тамашалай алады. Халық шығармашылығы көрмесі осымен 2-ші жыл қатарынан ұйымдастырылып отыр. Биыл шараның айтарлықтай маңызы артып, қатысушылар саны анағұрлым көбейген. Міне, қымбатты ағайын, біздің таңғы бағдарламамыз осымен аяқталды. Бүгінгі күн сәтті болсын. Енді қайырлы таң бағдарламасын әріптестеріміз орыс тілінде жалғастырады. Ендіше эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.